Елордада қазақ сөздігі атты бір томдық үлкен түсіндірме сөздер мен сөз тіркестер жинағының тұсаукесер рәсімі өтті. Қазіргі кезеңде қоғамдық өмір мен ғылымның үздіксіз дамуындағы тың өзгерістер қазақ тілінің бір томдық бас сөздігін түзу қажеттілігін туындатты. Осылайша мемлекеттік тілдің лингвистикалық базасын құрайтын, еңбектердің қатарын толықтыратын бірегей еңбек құрастырылды. Құнды жинақ мәдениет және ақпарат министрлігінің тілдерді қолдану мен дамытудың 2011-2020 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы аясында жарыққа шықты. Оны түзу отандық әлемдік дәстүрлерге және теориялық зерттеулерге сүйеніп жасалған. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев осы сөздікке арнаған алғы сөзінде тіл ұлтпен бірге жасап толасы солғып отыратын құбылыс. Қолдарыңызға ұстап отырған қазақ сөздігі біздің мемлекеттік тіліміздің түркі тілдер тобындағы ең бай тіл екендігін айғақтайтын бірегей басылым деп баға берді. Бұл сөздікте 106 мың атау сөз бен 48 300 сөз тіркесі қамтылып отыр. Мына сөздіктің шығуы бүгінгі күннен бастап 14 мың сөзге бай екендігін және дүние жүзіндегі 30-дан астам түрік тілдерінің ішіндегі ең бай түрік тілі қазақ тілі екендігін дәлелдейтін басылым. Осы басылым құтты, қайырлы болсын дегім келеді.